Ақсу қаласындағы жаңа қазандықтың дайын емес екендігіне қарамастан, энергетиктер қаласының жұртшылығы жылусыз қалмайды. Бүгін арнайы өткізілген брифинг барысында шахар басшысы Нұрлан Дүйсенбинов осылай деп сендірді. Қаланы ферроқорытпа зауытының қазандығы жылытпақ. Бюджеттің 11 миллиард теңге қаржысына салынған жылу қазандығы биыл іске қосылмайтын болды. Құрылысы 5 жыл бұрын басталған нысан 2019 жылы пайдалануға берілуі тиіс еді. Алайда созбалаңға салынған қазандықтың жыры биыл да бітпейтін сыңайлы. Әрбір қазандықтың қуаты 30 гигакалорий, онда 6 қазандық орнатылған, барлық қосылған барлық қуаты 180 гигакалорий. Қазіргі таңда қысқа кезеңде қаланың тұтыну қуаты 110 гигакалорий. Алты қазандықты жылу орталығы осы сынақтан өткізу мақсатында әзірге бір ғана қазандық жұмыс істеп тұр. Жобаның шикілігінен қазандықты уақытылы іске қоса алмадық дейді мамандар. Что касается новой котельной. Жанып кеткен көмірдің күлін шығару мәселесі туындады. Зерттегілі ұсақ күл емес, жентектеліп қалған қоламтасы кедергі болып шықты. Сондықтан ұсақтауға арналған қосымша агрегаттарға тапсырыс берілді. Был источником РОК-2. Алты құрылғыны сатып алу үшін 11 миллион теңге қажет. Құрылыс барысындағы қосымша шығындарды мердігер өз мойнына алды. Ақсу қаласында жалпы көп пәтерлі 263 үй бар. Шахар басшысы Нұрлан Дүйсенбиновтың сөзіне сенсек, биыл қыста тұрғындар жылусыз қалмайды. Зауыт қазандығы іске қосылады. Бүгінде онда қосымша жөндеу жүргізіліп жатыр. Зауыт қазандығындағы жұмыстар кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Ал қала желілерін жөндеу толық аяқталды. Еш мәселе болмайды. Қазір тек екі үй ыстық сусыз отыр. Дүйсенбі күні бұл үйлерге ыстық су беріледі. Все работы завершены. Тоғытері 50 мыңға жуық халқы бар шағын шаһарға жылу беріледі. Ал жаңа қазандықтың қашан іске қосылатыны әзірге белгісіз болып тұр. Жоғарыда айтып өткен жұмыстарға біршама уақыт кетеді. Айгүл Рахымжанова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат.